Сыр дихандары жаз бойы еткен еңбегіміз еш кете ме деп алаңдаулы. Себебі аймақта аяқ су тапшы. Егіс алқаптары құрғап жатыр. Облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықова осы мәселеге қатысты жауапты сала басшыларын қабылдап, атқарылып жатқан жұмыстардың есебін тыңдады. Егінді құрғақшылықтан аман алып қалудың жолдарын қарастыру тапсырды. Аяқ су мәселесі аймақта жыл өткен сайын күрделеніп келеді. Сондықтан шаруаларға ерте көктемде күріш көлемін азайтып, егісті әртараптандыруды қолға алыңдар деген тапсырма берілді. Алайда облыс бойынша биыл сыр салысы 8432 гектарға артық егілген. Салдарынан алқапқа су жетпей құрғақшылық орын алуда. Шардара су қоймасындағы жағдайда мәз емес. Су өткен жылға қарағанда 1 миллиард 200 миллион текше метрге аз. Мамандар дәл қазіргі сәтте Шардарадан секундына 520 текше метр су түсуде екенін айтады. Ал облысқа секундына 450 текше метр су келіп жатыр. Бұл әрине өте аз. Облыс әкімі сондықтан осы мәселеге қатысты тез арада шешім қабылдап, егісті құрғақшылықтан аман алып қалудың жолдарын қарастыру керектігін айтты. Келіп атқан судың барлық каналдар бойынша, барлық егіс алқаптарында су тапшылығы байқалып отыр. Облыс әкімі мәселенің барлығын өзі біледі, өзі тыңдап, тиісті бізге тапсырмаларды берді. Ол енді бірінші кезекте су шаруашылығымен бірлесіп, қазіргі уақытта мына суару каналдары арқылы шаруашылықтарға су жеткізуді күнделікті бақылауға алып, соны үйлестіруді тапсырды. Және сонымен қатар мына су шаруашылық мекемесімен сол жаға магистралды каналы бойынша да аудандардың арасында суды кезектестіріп жөнінде жаңа өз су шаруашылығының ұсынысын қолдап тапсырма берді. Сондықтан енді бізде қазіргі бар келіп атқан судың көлеміне байланысты мына енді егілген егісті соны қалайда енді алып шығып межелі өнім алу бағытында жұмыстар жалғасатын болады. Енді бұл жағдайда бізде әрине су тапшылығы орын алып жатыр. Яғни бұл жерде егілген күріш алқаптар сусыз қалып қауіпі туындауы мүмкін. Сондықтан облыс әкімі тиісті экология табиғи ресурстар министрлігімен 550 куб секундына жаңағыдай суды Шардара су қоймасынан Қызылорда облысы аумағына 13 тамызға дейін тапсырылды. Сонымен қатар су шаруашылығы Қазсушар мекемесі аудан қала әкімдіктерімен осы суды тиімді пайдалану мақсатында қолдап басқару, яғни әр ауданмен, әр шаруашылықпен тиісті жұмыс атқаруды тапсырды.